Лаваштан жасалған дәмді рулет дайындаймыз. Рулет өте дәмді және әдемі көрінеді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бізге ол үшін 2 дана лаваш, жұмыртқа, сыр, крабовые палочки, қаймақ, көкшеп және сарымсақ қажет. Қаймағымызда көкшепті турап, сарымсағымызды теркадан өткізіп, тұз салып, араластырамыз. Соус дайын. Барлық керекті заттарымызды турап, теркадан өткізіп, дайындап аламыз. Содан кейін 1 дана лавашқа соусымызды жағып шығамыз. Үстіне крабовые палочки, сыр жайып шығамыз. Содан кейін 2 дана лавашымызды төсеп, соусымызды жағып, үстіне жұмыртқамызды жағып, жайып шығамыз. Енді асықпай, жай әдемілеп ораймыз. Оны пищевая пленкамен жабыстырып, орап, тоңазытқышқа 1 сағатқа салып қоямыз. Сонда лавашымыз жұмсарып, күшті болып шығады. Өткір пышақпен тұраңыздар. Дәмді рулетіміз дайын.